Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Халдарыңызда Айнұр Артықбай қызы. Мен тағы да тамағым ауырып қалды. Өзі дәл қазір сондай бір түсініксіз вирус жүріп жатыр. Барлығымыз үлкен адамдарда, балдарда тұмау, тамағымыз ауырып. Енді жазылып келе жатыр едік, ауада жүрме, әйтеуір құлап жатырмыз шетімізден барлығымыз. Аллах тағала әйтеуір шипасын берсін барлығымызға. Және де Кентау қалада да Шымкент қаласының аптекаларында стриптоцит жоқ екен. Енді дәл сол дәріні жұрттың бәрі іздеп жүрген шығар. Себебі қазіргі жүріп жатқан тұмаудың 99% ангина. Сол үшін сол стриптоцитті іздейді барлығы. Стриптоцит жоқ екен. Сіздерде де сондай болып жатқан шығар қазір, осы біздің Қазақстанда жалпы. Оңтүстікте енді тұмау жақсы жүріп жатыр негізінде. Барып дәріні жаңағы укол салдырайын десең, очередь көп барлық жерде. Мен Алланың есімдерін өткен едім. Өткен сабақта 11-ден 15-ке дейін. Соны бір қайталап өтейін. Яғни 11-ші есім Әл-Муттакаббир дедіге. Әл-Муттакаббир. Паң ұлылық және биіктік иесі. Кім бұл көркем есімді зікір етіп жүрсе, халық арасында құрметті болады дедік. Және де 12-ші есім Әл-Халик. Жаратушы мақұлықтарын өз еркімен жаратады. Ол әр нәрсені көркем түрде жаратады. 13-ші есім Әл-Барри. Яғни бұл бала көтеруге, кімде-кім бала көтере алмай жүрсе, осы есімдерді қайталай алса болады. Әл-Барри, Әл-Халик, Әл-Мусаввир дедіге. Яғни ішетін суымызға ауыз бекітеміз 7 күн. Нәпіл ораза ұстаймыз аузымызды ашқан кезінде. Осы 3 Алланың кереметтей көркем есімдерін 21 реттен ішетін суымызға дем салып, сосын суымызды ішеміз, аузымызды ашамыз яғни деп айтқан едім. 14-ші Әл-Мусаввир, келбет беруші дейді. Яғни Аллах тағала өзі келбет береді көркем түрінде. Және миллиардтаған келбет беруші. Сосын Әл-Ғаффар, Аллах тағала кешірімді дедіге, өте кешірімді. Бүгін 16-тан 20-ға дейін өтеміз. Енді бұл 99-ға жетеміз дегенше біраз болады, бірақ араларында видео салып тұрамын. Бүгінгі 16-тан 20-ға дейін өтеміз. 16-ші есім Әл-Қаххар. Әл-Қаххар. Өте үстем, қаһарлы, өзіне қарсыларды қатты азаппен қорлайды дейді. Өлтіреді, не болмаса көпшіліктің алдында беделін түсіреді. Оның жазасынан ешкім аман қалмайды. Дүние сәнін жақсы көретін пенде Алланың бұл есімін қайталап, оған мойынсұнып, яғни бойұсынып жүрсе, Аллах тағала ол адамның иманын күшейтеді дейді. Әл-Қаххар дейді, яғни Алланың қаһарына ұшырамайық дейміз ғой. Және бұл есімнің мағынасы өте күшті, өте үстем дейді. Қаһарлы, өзіне қарсыларды қатты азаппен қорлайды дейді. Яғни Аллаға қарсы келіп жатқан көп, Алланың дінін мойындамайтын, Алланың өзін, пайғамбардың өзін, тіпті де мен канал ашқаннан кейін жақсы білемін, орамал таққан, бахабис дейді, әйтеуір өздері білмейді не айтып жатқан, сөйтіп қарсы келіп жатқандар бар. Сендер араб болсыңдар деп айтып жатады. Соның арабтардың киімін киіп алғансыңдар деген өзіміздің қазақтың арасында атеистер өте көп екен. Міне солар Аллаға қарсы келген адамдарды айтып жатыр. Өте қатты азаппен қорлайды дейді. Өлтіреді, не болмаса көпшіліктің алдында беделін түсіреді дейді. Бұл осы өмірде де болып жатады. Оның жазасынан ешкім аман қалмайды дейді. Дүние сәнін жақсы көретін пенде Алланың бұл есімін қайталап, оған бойұсынып жүрсе, Аллах тағала ол адамның иманын күшейтеді дейді.
Яғни 17-ші есімге келдік. Әл-Уахаб. Әл-Уахаб. Өте жомарт. Берген адамдарды өз нығметтерімен ризықтандырады. Берем деген нәрсесін береді дейді. Кімде-кім дұғада бұл есіммен Аллаға жалбарынса, ол ешқашан қайыршы болмайды дейді. Яғни біз Аллах Тағалаға дұға қылып жатамыз ғой, сол кезде Әл-Уахаб деген есімді көп айтуымыз керек екен. Сонда Аллах Тағала бізді ешқашан қайыршы қылмайды екен. Яғни біз сұраған нәрсені Аллах Тағала береді екен. Және де мына 18-ші есім Әр-Разақ деген ризық, тамақ беруші. Алуан түрлі ризықтарды жаратады. Және сол ризықтарымен мақұлықтарын ризықтандырады дейді. Яғни Әр-Разақ дейді, ризық беруші. Тамақ беруші дейді. Алуан түрлі ризықтарды жаратады. Және сол ризықтармен мақұлықтарын ризықтандырады. Бұның ішінде тек қана тамақ емес. Алладан келген ризық ол өте көп. Соны айтып жатыр. Және де 19-ші есім Әл-Фаттах. Әл-Фаттах. Жақсылық жасаушы, асқан мейірімінен құлдарына төгіп беріп жақсылық істейді. Шындықты әшкерелеп, өтірікті өрге асырмайды. Кімде-кім өзінің оң қолын кеудесіне қойып, Алла Тағаланың бұл әдемі есімін таң намазынан кейін 70 рет қайталаса, жүрегі нұрланады, көңілі шаттанып, жай табады дейді. Яғни сіздің көңіліңіз шаттанып, жай тапсын десеңіз. Біз мұсылман адам бұндайға шөлдеп тұрады біздің рухымыз. Бір намаз оқыған кезде, от души намаз оқыған кезінде, бір Құран оқыған кезде бір керемет әсер аласың. Және де осы жерде айтып кететінім, маған көп сұрақ келіп жатады. Намазда ойымыз бөлініп жатады, не істейміз деп. Біздің ғұламаларымыз айтқан екен, егерде адамның намазында сол адамның өзінің ойы бөлінбесе, намаз оқып тұрып, ол намаз емес деген екен. Сондықтан ойымыз міндетті түрде бөлінеді. Біріншіден бұл өмір сынақ, екіншіден аузубилля шайтанды бізге Аллах Тағала жаратып қойған. Ол бізде бар, бізде жүреді, бізге сыбырлайды, бізді намаз оқытпау үшін қияметтің күнінің соңына дейін бізді азғырады. Біздің міндетіміз сол намазда сол ойлармен күресу екен. Мен бүгін TikTok каналында осыны салдым. Көп адамдар уайымдап жүрген едім, көп ойлар келеді намазымда деп жазыпты да. Бірақ бұны естіп алып, енді намаз басталғаннан біткенге дейін тек қана ойларды ойлау дұрыс болмайды. Яғни ой келсе, оны қайтарып тастау керек та. Аллах Тағала мені көріп тұр деген оймен біз намаз оқуымыз керек. Және де бір ой келгеннен кейін оны қайтарып тастағаннан кейін екінші ой міндетті түрде келеді. Одан күштісі келеді. Оны қайтарып біттім дегенде одан күштісі келеді да. Өзі бізді азғыру үшін барлығын істейді олар. Және де мен үнемі айтып тұрам, намаз оқырдың алдында тұрдыңыз ғой сәждеге. Намаз бастамай тұрып бірінші аятул курсиді 3 рет оқып алыңыз. Дауыстап, бөлмеде өзіңіз болсаңыз, әйел адам. Дауыстап тұрып, егер сіз дауыстап оқысаңыз, құлағыңызға барады да, өзіңізде тыңдап отырып аятул курсиді оқисыз. Бірақ білесіз, бөтен еркектердің алдында біз дауыстап оқымаймыз, Соны өзіңіз жеке бөлмеңізге кіріп алып, аятул курсиді бірінші оқып алыңыз, спокойно, асықпай 3 мәрте. Біз аятул курсиді оқысақ, бірінші оң жағымызға періште береді Аллах Тағала, екінші жағымызға, екінші рет оқысаң, екінші жағына періште береді. Кешіріңіздер, сосын үшінші Аллах Тағала өзі қорғап тұрады екен. 100% намазыңыз әдемі, дәмді, тәтті болады. Аятул курсиді 3 рет оқысаңыз, қашат, ешкім жоламайды ол кезде.
осыны мен TikTok каналымда осы қысқа сұрақтарға жауап беріп жатамын. Менің TikTok каналымда да көріңіздер. TikTok каналымда английский айбури деп жазсаңыздар шығады. Айбури деген мен Кореяда жүрген кезде мені айбури деп атайтын тұғын. Кәрістер мені айбури дейтін. Айбури деген молочный цвет бар, цвет түс. Со молочный цветті айбури дейді екен. Менің атым Айнұр болғандықтан тілдері келмей айбури деп кеткен тұғын. Сол менің TikTokқа кіріп айбури деп английский жазсаңыздар шығады. Өз TikToктан түспеймін негізінде мен. Подписчиктерімде біраз жиналып қалған. Бір сөзбен айтқанда, ол жерде керекті видеолар, мағлұматтар бар. Және де мынау 19-шы есімді тағы бір қайталап өтейін. Әл-Фаттах, жақсылық жасаушы, асқан мейірімінен құлдарына төгіп беріп, жақсылық істейді. Шындықты әшкерелеп, өтірікті өрге асырмайды. Кімде-кім өзінің оң қолын кеудесіне қойып, Алла тағаланың бұл әдемі есімін таң намаздан кейін 70 рет қайталаса, жүрегі нұрланады, көңілі шаттанып, жай табады дейді. Таң намаздан кейін 70 мәрте осыны Әл-Фаттахты 70 мәрте қайталауымыз керек екен. Сонда біздің көңіліміз шаттанып, жай табады екен. Және де ең соңғы есім 20-шы Әл-Алим, бәрін білуші, терең білім иесі. Ол әр нәрсені толық біледі. Және де ол білмейтін еш нәрсе жоқ. Алла тағала білушілердің білушісі. Алла тағала ғайыпты да көмескіні де біледі. Кім бұл есімді атап, зікір етіп жүрсе, Алла тағала оған білім мен даналықтың есіктерін ашады дейді. Сіздің біліміңіз артсын десеңіз, даналығыңыз артсын десеңіз, иманыңыз күшейсін десеңіз, осы Әл-Алим деген есімін күнделікті қайталап жүруіміз керек. Негізінде күніне бір мәрте болсын, осы Алланың осы полный біз жауабынан барлығын жазып жатсыздар осылар, мағынасын біліп алыңыздар. Себебінен барлығын жаттап аламыз да, 99 есімін күніне бір рет болсын, таң намаздан кейін бір қайталап шығыңыз. Немесе құптан намаздан кейін. Енді мен бос уақытта айтып жатырмын да, егер де сіз 5 намазда, қандай да бір намазда бос болсаңыз, намаздан кейін осыны оқып алыңыз. 99-ында. Мен бұны жаттап алғам, барлығын, бірақ менің переводын орысша жаттағамын. Мен мына жерде қазақша переводын сіздерге жазып, соны оқып беріп жатырмын. Мен орысша жаттағам. Ай-Латиф, мягкий, добрый деп. Сондай мен жаттаған кезінде білесіздер, мен орысша жаттаймын да, себебі орысша мен жүрегіме жақсы жетеді да. Көбінесе мен сол дұғаларында, нелерінде орысшасын іздеймін, перевод орысшасында. Қазақшасын мен сіздерге жазып беріп жатырмын. Астына жазып қоям, каналдың видеоның астына міндетті түрде жазып алыңыздар. Осы мен ойлаймын да, осы ауырып жатсақ та, енді бұл тұмау ғой, жай тұмау. Бірақ мазаңды алады да, жай тұмаудың өзі де. Көңіл күйіңді де алып тастайды жаңағы. Бірақ мен ойлаймын да, соның өзі де бізді мынау адамға жақсылық жасаудан, күнде сауап жинаудан, сауап амал жасаудан бізді кедергі болмау керек та ол нәрсе. Ләждің барынша адамдарға көмектесіп, кеңесіңізді айтып, біреулер мысалға сізге кеңеспен келуі мүмкін да, советпен. Сол кезде дұрысырақ совет беріңіз. Мысалға біреу енесін ба, біреу жамандап келуі мүмкін да, сол кезде дұрыс айтасың, не аласың, кет ол үйден емес. Наоборот, оған сіздің кеңесіңіз зиян етпеу керек та. Мен бұны не үшін айтып жатырмын? Себебі менен кеңес сұрайтындар өте көп та. Сол кезде мен дұрыс болады деп қате пікір айтып, семьяларын бұзып олай істемеймін да. Себебі мұсылман адамның аузынан, іс әрекетінен, тірлігінен
басқа мұсылман адам жапа шекпеу керек екен. Яғни үнемі бізде жақсы сөз, ісіміз, қылықтарымыз өте бір сондай жылы, инабатты, өзінің мұсылман, дінің ислам екенін көрсетіп жүру керек та. Осы біз негізінде осы хиджаб, осы орамал түсінетін адамға бұл жерде жүрген Құранның аяты. Ан-Ниса деген сүресі түскен, женщины деген сүреде. Содағы жүрген біз аятпыз. Мынау аят, Алланың Құранында түскен аят. Қазір астағфирулла, енді да қиямет жақындаған кезде шайтанның уағыздары өте көбейеді деген. Қазір интернетте Құрандағы орамал, хиджаб дұрыс емес екен деп білгіштер шығып жатыр да. Сонда біз шашымызды жайып, бүкіл сұлулығымызды далаға көрсетіп, мысалға орамал таққан қыз бүйтіп келе жатса, орамал тақпаған жаяу шашын жайып боянбаған қыз келе жатса, кімге қарайды? Мысалға мен қасымда бір шашын жайып алған, боянып алған, көйлек киіп алған немесе шалбар киіп алған бір қыз келе жатыр. Көшедегі еркек кімге қарайды? Маған қараған күнде ол адамның ойы бұзылмайды. Хиджабтың да хиджабы бар, мына киімнің де киімі бар. Тырысып қалған, мына бүкіл фигураңды көрсетіп тұрған киім, бірақ ұзын болса, ол дұрыс емес, ол хиджабқа саналмайды. Себебі мына біз кең киімнің ішінде біз өзіміздің мынау фигурамызды көрсетпейміз да. Сол үшін кеңірек киім болу керек та, свободный, тырысып қалған емес. Және де мынау орамалды тартқан кезінде ішінен мынандай мынау түйенің несі өркеш құсап, ішінен мынандай двойной бірдеңе істеуін, егер шашыңыз ұзын болса, старайтесь білдіртпеуге, мына жерде тұрсын да ол нәрсе. Мына жерде емес та. Сондай простой, қарапайым болу керек та ол киім. Себебі адам іске қарағанда ойы бұзылмау керек. Мысалы, мен көшеде кетіп бара жатсам, мен 100% мен жұмысқа барып келсем, мен мына киіміме қатысты, фигурама қатысты мен күнә жинамай келем да үйге. Себебі мынау мені қорқып тұр. Енді сіз ойлаңыз, сіз жұмысқа барасыз, келесіз, сіз алып келдіңіз да. Себебі еркек көрсе, обязательно шығарып салады. Мен мысалы мектепте істеймін, бір күні отырмын, бір ата-ана келді да. Сөйтіп, еркісі ғой, бәрібір еркек қой. Отыр астында күтіп. И бір төбеден каблукпен бір қыз түсіп келе жатыр. Менде еркек түгілі, мен де көргім келді ана каблук киіп алған кім деп ше. Еркек түгілі. Сөйтсем, жаңа тұрмысқа шыққан жас қыз мынадай шпилка киіп алған түсіп келе жатыр. Ана еркек көріп шығарып салды ана қызы да. Сол кезде ойландым, мысалы Құранда да айтқан ғой, тықылдатып келмеңдер деп та. Әйелдерге айтқан, тықылдатып өздеріңе внимание обращать еткізбеңдер деген да. Мен сол аятты оқып, менде өзі бірақ каблук бар еді. Андай осенний. Ол Құранды мен жақында оқыдым, YouTube каналды ашқан кезде. Содан кейін өз соприебақ кимеймін дедім енді ол каблукты. Себебі ол тықылдайды. Себебі адам қараған кезде кім өз киіп алған осы каблукты деп уже күтіп тұрады екен да, көрдіңіздер, мен өз көзіммен көрдім да сол нәрсені. Баяғыда мен Баян сұлу деген магазинде продавщица болып істеймін, ол кезде кішкентай жас қызбын. Сол кезде шал мен кемпірлер маған нанға келетін. Сол кезде орыс шал мен кемпірлер келетін. Енді ана шал балтақпен зорға жүріп келеді. Мен ыстық нанын дайындап тұратын. Здравствуйте, дедушка деп. Енді зорға жүріп келеді ана кассаға, мен нанды былайынан күтіп тұратынмын да. Сөйтіп бір кезде маған зорға келген еді. Бір қыз тық деп мынандай юбка киіп алған бір қыз өтіп кетті. Резко қарады ғой ана шалша. Өз зорға жүріп келе жатқан ана қызға резко бұрылып былайынан қарады ғой ше. Сол әлі есімнен кетпейді да, мен ол кезде әлі намаз оқымаймын, жас қызбын ғой, бірақ сол әлі есімнен кетпейді. Мен шал болса да жап-жас қызға қарап тұр ғой дедім да. Не үшін? Біріншіден каблукта, екіншіден қып-қысқа киіп алған да.
содан кейін не только жас шалын да қарайды да, ол қарағанмен әшейін бір қараған жоқ қой, ойының бәрі бұзылды ғой. Ал ана қыз өзіне күнәні жабыстырып алып кетті да үйіне. Сондықтан Аллах тағала біледі ғой соны. Содан кейін бізге айтады, киіндер, орамал тағыңдар, мынау әуретті жерлерін жабыңдар дейді да. Сондықтан көшеде орамал таққан қыздарды көрсеңіздер, бірден ойлаңыздар, бұл аят жердің бетінде жүрген Құранның аяты. Не үшін? Ол Құранның аятын оқыды, көрді, сенді, Алласынан қорқты, киіп алды, болды. Бұл сынақ енді бәрі докапываться етеді орамал таққан қыздарға. Иншалла, біз 100% бұл Алланың берген парызы бізге, Алланың қалауы, оған ешқандай күмән жоқ бізде, біз тауып жүреміз. Бірақ орамал таққан қыз қиындықтардан өтеді да. Бірден бүйтіп тағып ала салмайды. Мен де қиындықтардан өте көп өткем. Жылаған да кездер болған. Сондықтан орамалға келу ол оңай нәрсе емес. Жай орамал емес та, бұның қасиеті бар. Бұның берекесі бар да. Сол үшін бұған жету, егер сізде жүрегіңізде ниет болса, дайын болыңыз, сосын кетіп болсаңыз. Себебі жан-жақтан сынақ келеді. Мен өзім туған анам қарсы болған басында. Ойлаңыздаршы, туған анам. Даже орамалымды шешіп лақтырып жіберген күндері болған. Ол советтің кісілері, совет өкіметін көрген, ол ата-аналарға ренжімейміз вообще. Мен сол кезде Аллаға дуа қыла бердім. Қазір мені мама жаным деп қарсы алып алады. Сондықтан бұл Алланың парызы ғой. Ол сынақ болып келді да, түсініңіз маған. Мен сол сынақта қайтер екен деді Аллах тағала мен, бірақ мен сонда да тақтым да орамал. Сол қайтер екен деген кезде сіз ұшып кетсеңіз, тағамай қалсаңыз проблема сізде болады да. Аллах тағала әшейін бір сынап қалып еді мамаңызбен, папаңызбен, аға, інілер, көршілер, туысқандармен бір сынап қалып еді, сіз құладыңыз сол сынақтан. Алланың жәннатына кіру оңай емес, сынақтардың барлығынан өтесін иншалла. Және де менің каналым міндетті түрде тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, мен сұрақ қойыңыздар, жауап беремін. Менің каналымда жіберген видеоларымның астына комментарийларын YouTube өшіріп тастап жатыр. Не үшін екен мен білмеймін. Мен YouTube'да ашқаным жаңа, бірақ мен оны қостым. Алдында бір видео жібердім, мен е бар, е жоқ боласын, үшінші вариант жоқ деген. Сол бір өте керемет видео болды, бірақ комментарий отключены. Соны көріңіздер, комментарийларыңызды жазыңыздар, қандай ощущение алдыңыздар. Мен үшін ол видео керемет видео. Мынау сіздің өміріңізді шат-пұрт деп решать ететін видео да. Соны көріңіздер, өтініш, астына комментарий жазыңыздар. Мен соны күткен едім, бірақ Алланың сына комментарийін өшіріп тастапты. Мен жаңа ғана сол видеоның астына комментарийін қостым. Не үшін YouTube комментарийларды өшіріп тастадық, мен білмеймін. Бірақ соны жолын тауып Алланың қалауымен қосып жатырмын. Сондықтан сіздердің комментарийларыңызды оқу маған жұмыс істеткізеді да. Мен іздене, мен жазам, мен күтем, мен ләззат алам, рахаттанам да. Менің де видеом пайдасы тиіп жатыр екен ғой, тиісінші деген ой да менде. Сол үшін міндетті түрде комментарийларыңызды жазыңыздар, лайк басыңыздар, және мынау Қарақалпақстан, Өзбекстан, және Түркия халқына, Қырғызстан халқына, Россия халқына, және де өзіміздің Қазақстан халқына үлкен рахмет, Алла разы болсын. Және Татарстаннан да жазып жатыр екен комментарийларды. Аллах тағала разы болсын сіздерге, дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Менің каналымды осы бір 4 айма болды ашқаныма, 3 айма, 4 айма болды. Соның өзінде 80-нен асыпты видеоларым, Алланың қалауымен. Көріп шығыңыздар барлығын, және де дұға тілектеріңіз қабыл болсын, еліміз тыныш, еліміз аман болсын, аурулардан аман болайық.
Құдай сақтасын. Енді бұл тұмаудан Құдай сақтасын, ешкім кетіп жатқан жоқ. Коронавирус емес, Құдай сақтасын. Тезірек сол нәрселердің барлығынан аулақ бола екен, иншалла. Дұға қыла берейік, дұға. Еліміз өте керемет, тыныш болсын, иә. Міндетті түрде жазылыңыздар, комментарий жазыңыздар, достарыңызға таратыңыздар, иә. Лайк басыңыздар, мен сіздерге міндетті түрде жауап беремін. Амандықта жүздескенше сау болыңыздар.